Ассаламу алейкум. Бүгінгі тақырып Аллах сөзінің оқылуы. Аллах сөзіне лафзатуллах делінеді. Егер Аллах сөзіндегі ләм әрпінің алдындағы әріп фәтхалы немесе даммалы болса, онда Аллах сөзі жуан, ал егер кәсіралы болса, жіңішке дыбысталады. Мысалы, бірінші Аллах, яғни алдындағы әріп фәтхалы болып тұрғандықтан жуан оқып тұрмыз. Аллаху, валлаху, ма'аллахи, зикруллахи. Келесі қатарда алдыдағы әріп кәсіралы болғандықтан жіңішке оқимыз. Лиллахи, биллахи, бисмиллахи, сабилиллахи. Құранда Аллах сөзі көп кездесетін болғандықтан, оның жуан жіңішке оқылуын білу өте маңызды. Егер сабақ ұнаса, видеоға лайк басып, арнаға тіркелуді ұмытпаңыз.